Сәлем, достар, қалдарыңыз қалай? Бүгін ақпанның 12-сі болды. Мен бордақылардың несіне кештім. Мен жеміне кештім, дровикка жеткізген. Күн жел. Таңғы сағат 7. Бүгін ерте шықтым Нұрланмен бірге. Қазір жемге кебекті араластырып, дровиккадан өткен жем беретін боламыз. Күндеріңіз сәтті өтсін. Пландар өзгерді деймін ба? Үй жаққа қайтып кештім. Тайша қораны тазалай беретін болдым. Нұрлан бүгін сиырларды айдаймын, күн жылы дейді. Бірақ жел. Желіп келсін, кішкене дейді, далаға шығып келсін дейді. Нұрлан сиыр айдағанша тайша қораны тазалаймын. Мына итті бүгін сабақ қоймай қойдық. Байлап қойдық. Ай. Құлақтан өтеді мына жел бар ғой. Қазір тайша қораға барамын. Келдім тайша қораға. Екеуі жем жеп жатыр. Жіберіп жетті. Дала жел. Таңғы вайб ауылдың. 7-ден енді кетті. Қазір тазалап тастайын деп тұрмын. Далаға ешкім шыққан жоқ. Нұрлан екеумізден басқа қораға. Мен тайша қораны болдым. Ей, мынау неге мутный болып қалды? Сағат 7:30. Жарты сағатта тазалап тастадым. Несін бәрін тасып төгіп. Қазір мыналарды Нұрланға айдасам. Әлде Нұрлан шөп беріп жатыр ма? Қазір бара көремін ғой. Күн шығып келеді, көрдіңіздер ғой. Таудың артынан күн шығып келеді. Мен мутный мутный болып кетті білмеймін. Күн жел. Жып-жылы бірақ. Оларды айдап жіберу керек қазір Нұрланға. Сосын қора тазалай беремін. Жел болып кетті. Нұрлан әкетті сиырларды суғаруға. Ары қарай етуге. Айдап жіберуге. Біздің ауылда жел болғанда, Қаражалда жел болмайды, сол жерге айдап тастайды Нұрлан қазір. А мен, ай, извините. Күректерімді алып қораға барам. Ал сәттілік тілеп қойыңыздар. Бір қораны біттік. Күн былай шықты деп күнді түсіріп қоймай қояйын ба? Маған аспан ашық еді. Мына жағы ашық, мына жағы бұлтты ма, что-то. Кісілер қораға енді шыға бастады. Бір көктем сияқты сезіліп тұр ғой бүгін. Сиыр айдап келді барып. Нұрлан боқтауға кетті. Мына қораны тазалап қойдық. Енді ана қора бар. Үй жақтағы қораны тазалап тастағым. Әлі сағат ерте. 8 енді болды ғой деймін. Сол, достар. Қазір болдым деп түсірем. Біттім. Қораның бәрін. Нұрлан екеуміз тазалап тастадық. Сағат 8:30. 1,5 сағатта бітірдік. Төрт қора тазалап. Бордақтың астын тазаладық еще. Төрт қора тазаладық. Нұрлан шөп салуға қалды. Ей, өпеш саған бүгін жақпай шықтым. Күн жылы болған соң. Күн күшті болып тұр. Жылы болып тұр. Бірақ жел. Желген қарлардың арасымен кетіп тұрамын деп қояйын. Сол, достар. Ал сіздермен болған Асылбек Айтмас. Лайк, комментарийлер үшін рахмет. Каналыма тіркеліп, қолдап отырыңыздар.